Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары облыстық мәслихаттың үлкен залында кеңейтілген кеңес өткізді. Нұр Отан партиясы депутаттық фракциясының жиналысында халық қалаулылары саяси ұйымның алға қойған міндеттері, елді жан-жақты жаңғырту мен жаңа Қазақстанды құруға бағытталған мемлекет басшысының бағдары туралы баяндады. Жергілікті жердегі түйіні тарқатыла қоймаған мәселелерді шешу жолдарын талқыға салды. Алқалы жиында талқыға түскен мәселелер 2021-2024 жылдарға арналған жайық трансшекаралық өзені бассейнінің экожүйесін сақтау және қалпына келтіру жөніндегі шаралар туралы болды. Жыл өткен сайын жайықтың арнасы тарылып, суы азайып бара жатқаны баршаға мәлім. Бұл мәселенің түйінін тарқату мемлекетаралық комиссия алдындағы басты міндет болып қалып отыр. Жыла баққан жайықтың проблемасы өкінішке орай әлі ашық күйінде қалып отыр. Нақты шешім шығарылған жоқ. Біз өз тарапымыздан кешенді жұмыстарды жүргізіп келеміз. Үкіметтің де үнемі назарында. Жобаны жүзеге асыру үшін Ресеймен бірлескен іс-шаралар атқарылуы тиіс. Қомақты қаражат қажет. Бірақ біз мәселенің түйінін тезірек тарқату үшін жұмыстана береміз деп ойлаймын. Соңғы жылдары оңтүстік аудандарға Еділ өзенінің суын жеткізу мақсатында республикалық қазынадан қаржы бөлініп келеді. Биыл да осы мақсатта жұмыстар жалғасын табатын көрінеді. Өткен жылы 145 миллион шаршы кубқа 4,1 миллиард қаржы бөлінді. 22 жылға да осындай қаржы қаралып отыр. 5,1 миллиард 145 миллион куб сатып алуға. Алайда оны аз деуіне байланысты қазір бюджетті заявка министрліктен берілді, қосымша тағы 1 миллиард теңгеге, яғни 145 миллион кубтан көбірек биыл су алуға тырысатын боламыз. Облысымыздың қалалары мен аудандарын бірыңғай энергия жүйесіне қосу туралы қысқаша ақпарат берілді. Нұр Отан партиясы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары Мұрат Мұқаев 2021-2025 жылдарға арналған өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір сайлау алды бағдарламасын іске асыру жөніндегі жол картасының орындалу барысы туралы айтты. 2021 жылға жоспарланған 1151 іс-шараның орындалуы 87,1% құрап отырғандығы. Ішінара орындалмаған жобалардың да бар екендігіне тоқталды. Кейбір жобалар қаражаттың тапшылығынан кейінге қалдырылған. Мәслихат депутаттары Жәнібек пен Бөкей ордаға апаратын көлік жолы құрылысының баяу жүргізіліп отырғандығын сынға алып, халық қалаулыларына осы мәселені парламентте қозғау салуын тапсырды. Әр мәселеңіз осы жерде айтылған барда хаттамаға толыққанды енгізіледі. Содан кейін осы құжатпен ары қарай жұмыстанатын боламыз. Лұқпан Елеу, Рүстем Ишжанов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.